Менің кішкентай кезімдегі есімде қалғаны менің Лео атты итім болды. Ол алтын түсті ретривер еді, әрі оның жүні өте қалың. Ол сондай әдемі еді. Әрі өзімнің онымен тығыз байланысым бар екенін түсіндім. Біз бәрін бірге жасайтынбыз, ойнайтынбыз, тіпті бұзақылық та жасайтынбыз. Кейде тыныш қана кино көріп отыратынбыз. Біз тіпті онымен әкеммен бірге саяхатқа шығатынбыз. Ол әрқашан менімен жүретін әрі аңдитын. Мен есейе бастағанда, ол ауырып, көп шаршайтын болды. Тіпті бұрынғыдай ойнай алмайтынбыз. Мен мұңаятынмын, бірақ бәрібір оны жақсы көремін. Бір күні анам маған бөлмеде Леомен бірге отыруыма болады деді. Сол себепті мен қатты қуандым. Біз доп ойнадық, тіпті хан мен уәзір, әрі көптеген ойындар ойнадық. Мен сол кезде жақсы ұйықтадым, әрі Леоға қарап жаттым және ертең де солай ойнайтыныма сенімді едім. Бірақ түнгі жарымда анам мені оятып, Леоның өлейін деп жатқанын айтты. Мен қорықтым, әрі қатты жыладым және оған баруыма бола ма дедім. Бірақ ол жақ алыс еді. Менің әкем келгенде, ол бізге жаман хабар есітті. Лео өліп қалды. Мен қатты жыладым, әрі не істерімді білмедім. Көз жасымды тоқтата алмадым. Мен оның жатқан жерін көріп, оның өліміне сене алмадым. Келесі күні де мен жылай бердім. Мен мектепке бармадым, мен оны ойлай бердім. Оны мазарына балалық шағымнан бергі жан досым екенін білемін, сондықтан бардым. Бұл өте қиын, бұған сену өте қиын. Себебі ол бұл өмірге ешқашан келмейді, ешқашан. Мен әлі күнге дейін оны сағынамын, бірақ қазір жақсарып қалдым. Себебі ол тірі, ол менің жүрегімде өмір сүреді. Ал бұл менің жаңа итім Вилли. Сәлем. Иә, ол жалағанды жақсы көреді.